Армысыздар, қайырлы кеш, құрметті көрермен, эфирде «Халық пен билік» бағдарламасы. Бүгінгі қонағымыз Шымкент қаласы бойынша экология департаментінің басшысы Қозыбаев Ермахан Тастанбекұлы. Қош келдіңіз. Уақыт бөліп келгеніңізге көп рахмет. Сұрағымызға көшейік. Ең алдымен көрерменімізге қарапайым тілмен түсіндіріп өтейік. Сіздің департаментіңіз немен айналысады? Яғни кімге тікелей бағынады және кімнің алдында есеп береді? Түсіндіріп кетсеңіз осыны. Так, біздің қайырлы күн, құрметті қала тұрғындары және қонақтары және журналистер қауымы. Жалпы Шымкент қаласы бойынша экология департаменті Қазақстан Республикасы экология және табиғи ресурстар министрлігінің экологиялық реттеу және бақылау комитетінің территориялық департаменті. Біз прямой жаңағы комитетке бағынамыз. Біздің өзімізде экология реттеу және бақылау комитетіне. Ол комитет министрлікке бағынады. Жалпы Шымкент қаласы бойынша экология департаменті кімге жаңағы отчет береді десеңіз, біздің Шымкент қаласы бойынша экология департаменті өзіміздің, соответственно, біздің министрлікке, одан қалса жаңағы барлық қала тұрғындарына отчетымыз бар өзіміздің, және министрлікке отчетымыз бар, прокуратураға беретін отчетымыз бар. Жалпы солай. Ендіше қаланың қазіргі экологиялық ахуалын талқылайық. Мониторинг деректері бойынша Шымкентте ауаның ластану деңгейі жоғары деп бағаланады. Күкірт диоксиді мен күкірт-сутек мөлшері, яғни сероводород нормадан жоғары тұр. Осы көрсеткіштерге қандай негізгі факторлар әсер етеді және қазір қандай жұмыстар атқаруда? Енді ол сіздің айтып тұрғаныңыз ол екі пост бойынша. Ол біреуі жаңағы Самал 3-те орналасқан, менің білуімше екіншісі Нұрсатта орналасқан. Ол жерде біз жаңа мониторинг жұмыстарын жүргізгенбіз. Ол жерде негізгі ластау көздері жоқ. Ластау көздері дегеніміз мынау завод, фабрика және өндіріс орындары, индустриялық аймақтар ол маңайларда орналаспаған. Біздің енді жаңағы жүргізген өзіміздің шарамыз бойынша жаңағы бір қорытындыға келгеніміз, ол аумақтардағы жаңағы сіз айтқан зиян заттардың асу мөлшері, ол жаңағы Самал 3-тегі неге орналасқан, ол анау баяғы су тазалау қондырғысы бар ғой, очистное сооружение, соған жақын орналасқан. Және ол жаңағы қойылған жаңағы мониторинг жасайтын посттың, экологиялық пост деп аталады. Сол посттың жанынан не өткен? Канализациялық трубалар өткен. Соның есебінен біз деп ойлаймыз, оның жаңағы шектік мөлшерден асу фактісі. Ал Нұрсаттағы пост бойынша ол жерде тоже жаңағыдай ешқандай индустриялық аймақтар орналаспаған. Ол ешқандай да завод, фабрика қасында жоқ. Ол жердегі ненің посттың жанында жаңағы мусор жинайтын контейнерлер орналасқан. Бірден бір себеп сол болуы мүмкін. Одан екінші себеп жаңағы желденбеуі мүмкін. Біз жақында осы мәселе бойынша қала әкімшілігінде жиналыс өткізгенбіз. Бұл мәселені бәрін көтердік. Қазіргі таңда енді ол посттардың барлығы Қазгидромет мекемесіне тиесілі болғандықтан соларға тапсырма берілді. Қала әкімшілігінен ретке келтіру туралы немесе жаңағы посттарды орнын ауыстырып қою, жаңағы более жел тиетін жерге қою, биік нүктелерге қою. Жаңа Нұрсат уақытысында ол аймақта ешқандай жоғары қабатты үйлер болмаған. Ол жер кәдімгі ашық дала болған. Сол кезде ол қойылған, ертеректе қойылған. Қазір ол посттың айналасының барлығына жаңағы үйлер, жоғары қабатты үйлер салынып кеткен. Сол себептен ол жерде жаңа желдену әсері өте аз, төмен. Содан кейін үшінші фактор бар. Ол жаңағы приборлардың қашан поверкадан өтті, ол сертификаттары бар ма, жоқ па деген сияқты. Біздің білуімізше қазір Нұрсаттағы посты бізге келген ақпарат бойынша пост, сол біздің акиматта өткізілген жиналыстан кейін жаңағы посты ремонтқа жолдаған, поверка өткізіп жатыр. Өткізіп қазіргі уақытта уже болған болу керек. Осы жақын арада қайтадан қосып тағы бір көретін боламыз. Жалпы осындай. Енді жаңағы қосымша айта кететін болсақ, Шымкент қаласы бойынша
атмосфералық ауаның жағдайын бақылап отыратын Қазгидромет мекемесіне тиесілі 6 экологиялық пост бар. Ол экологиялық посттың 4-еуі механикалық түрде, 2-еуі автоматты түрде жұмыс жасайды. Ол не қылған пост десеңіздер, олар қаладағы атмосфералық ауаның жағдайын бақылап отырады. Егер осы посттар біздің департаментке қандай да бір зиян заттардан шектік мөлшерден асу фактісі анықталған жағдайда өзімізді қарап отырамыз, бізге олар хат жүзінде жолдайды, что осы аймақта зиян заттардың асу фактісі бірнеше есе белгіленген шектік мөлшерден асып кетті деп. Сіздерге енді олар жазады, бізге жаңағы ластап жатқан ластаушы көздерді тауып, тиісті шараларды қабылдауыңызды сұраймыз деп бізге жазады. Біздің мамандар ары қарай уже жаңағы ластау көздерін анықтау жұмыстарын жүргізеді. Жаңағы сіздің айтып жатқан жоғарғы деңгейде деген, оны біз қаладағы ол енді статистикалық данныйға сүйеніп айтылатын мәлімет. Ол статистикалық данный дегеніміз, ол жаңағы жоғарғы деңгей деген негізгі байланысы ол қаладағы өндіріс орындарының, индустриалдық аймақтардағы өндіріс орындарының көптеп ашылуымен байланысты ол. Сондықтан, мысалға, 33 мың тонна болатын болса, бізде уже 40 мың тоннаға жетті жылдық жаңағы атмосфераға тастаған зиян заттылардың көлемі. Сол себепті ол жаңағы жоғарғы деп аталады. Жоғарғы деп аталу ол экстремалды ластануға жатпайды. Ол ешқандай да адамның денсаулығына, болмаса қоршаған ортаға зиян болып саналмайды. Сондықтан жалпы оған алаңдауға негіз жоқ, жоғарғы деңгейдегі. Енді ол дегеніміз индустриализацияның бір көрінісі деп айтсақ болады. Сосын мүмкін ол жаңағы заводтарда фильтрларда тұратын шығар. Ол обязательно, ол міндетті түрде. Кез келген жалпы айтатын болсақ, Шымкент қаласында біздер енді әрбір мекемені жаңағы категорияға бөліп қараймыз. Бірінші категориялық, екінші категориялық, үшінші категориялық және төртінші категориялық мекемелер деп. Бізде Шымкент қаласында 40-тан аса бірінші категориялық мекемелер бар. Олар жаңағы цементный завод, нефтеперегонный завод, асфальтный завод, жаңағы металлургический заводтар бар, сол әртүрлі заводтар бар. Солардың 40 мекеме, біз 80-нен асатын екінші категориялық мекемелер, олар жаңағы мен айтқан асфальтный завод, бетонный завод, сондайлар, олар екінші категорияға жатады. Жалпы біз кез келген мекемеге рұқсат құжаттарын ауаға тастандыларын алған кезде, эмиссияға деп айтамыз, эмиссияға рұқсат құжаттарын алған кезде, олар жаңағы қандай іс-шара жүргізеді, қандай жаңағы тазалау қондырғылар, очистное сооружение қояды. Соның барлығы осы проектіде алып келеді бізге. Егер барлығы заң талаптарына және заман талабына сәйкес келген болатын болса, біздің департамент жаңағы рұқсат құжаттарын береді. Ал кез келген мекеме жаңағы үлкен кәсіп орындары экологиядан рұқсат құжаттарын алмай жұмыс жасауға оларда негіз жоқ. Егер олай жасайтын болса, жаңағыдай штрафтарды, айыппұлдарды салып, нұсқама беріп, сотқа беріп, қызметтерін, рұқсат құжаттарын алғанша тоқтатады. До устранения нарушений дейміз, тоқтатады. Жалпы енді Шымкент қаласында енді осы жылдың басынан бері 8 айда 33 тексеру жүргізген, оның 15-і жаңағы профилактикалық бақылау. Профилактикалық бақылау дегенімізде бізде жаңағы тексерудің өзі үшке бөлінеді. Профилактикалық бақылау, сәйкестігін тексеру және жоспардан тексеру деген. Бұл профилактикалық 15 жаңағы айтқан 15 профилактикалық бақылауды айыппұлдар салмайды. Тек қана осы мекемелерге нұсқама түрінде ескертпе береді. Жаңағы заң бұзушылықтарды орнына келтіру үшін. Мысалы, қандай яғни тексерулер профилактический не істейді? Трубаларын қап-қара деген сияқты ма? Жоқ, трубаларын қап-қара деген сияқты емес. Ол да бар. Негізі профилактикалық бақылау дегенде тек қана штраф салмайды ол жерде, айыппұл салмайды, тек қана жаңағы өздері тексеру кезінде анықтаған заң бұзушылықтар деп айтамыз, орысша айтқан недостатки. Соның бәрін нұсқамаға жазады, нұсқаманы береді мекемеге. Бір ай немесе 2 ай, 3 ай уақыт береді. Ол жерде отходты, жаңағы қалдықтарды уақытылы залалсыздандыру, жаңағы фильтрлердің дұрыс жұмыс жасамауы,
лаборатория бізде замер алады, егер жаңа шектік мөлшерден асып кеткен жағдайда ол уже нені фильтрлерін ауыстыру керек, немесе қайтадан жөнге келтіру керек. Одан қалса отходы бар, одан қалса жаңа сарқынды сулары бар, одан қалса ауаға тастап жатқан зиян заттары бар, одан қалса бізге тапсыратын отчеттары бар. Сосын олардың кез келген мекеменің табиғатқа зиян келтірген үшін олар жаңағы олардың іс-шаралары болады. Ағаш егу керек, например, өзінің территориясын 40%-ға көгалдандыру керек, жаңағы тағы басқа снижение жасау керек деген сияқты өзінің әр мекеменің өзінің іс-шаралары бар. Сол іс-шараларды орындады ма, орындамады ма бәрін қарайды. Соның қорытындысы бойынша нұсқама береді. Уақытша. Сосын уақыты келгенде, мысалға 3 айға нұсқаманы 3 айға орындауға беретін болатын болса, 3 айдан кейін, уақыт өткеннен кейін барып балалар қайтадан кіреді. Қайтадан сол берген нұсқаманы олар орындады ма, орындамады ма қарап шығады по пункту каждайын. Сөйтеді, егер орындалмаған жағдайда 462 бап жаңағы Қазақстан Республикасы кәсіпкерлік кодексінің 462 бабына сәйкес хаттама толтырып сотқа жолданады. Енді сотта ол жерде айыппұлдар салынады және ондай нені тоқтатуы да мүмкін. Жұмысын тоқтатуы да мүмкін. До устранения жаңағы нені қалпына келтірілгенге дейін тоқтатуы мүмкін. Жалпы Шымкент қаласы бойынша жылдың басынан бері осындай 462 бап жаңа берілген нұсқаманы орындамағаны үшін уақытылы 2 мекемеге қатысты қазіргі таңда сотқа жіберіліп, соттың шешімі шыққан, айыппұлдар салынып, жаңағы мекемелер түрлі уақытқа тоқтатылған. 1 ай береді, 2 ай береді, 3 айға дейін жаңағы мекеменің қызметі уақытша тоқтатылады. Жалпы профилактикалық деген бақылау осындай. Енді одан қалса 13 мекемеге қатысты жоспардан тыс тексеріс жүргізілген және 5 мекемеге қатысты талаптарға сәйкестігі туралы жұмыстар жүргізілген. Жалпы осы 18 мекемеге жалпы енді штраф салынды деп тұр ғой, енді профилактикаға ол штраф салынған жоқ. 18 мекемеге штраф салынды. Оның жаңағы осы 18 мекеменің қорытындысы бойынша 59-дан аса әкімшілік айыппұл салынып, қазіргі таңда экология департаментінің салған штрафы 277 миллион теңге айыппұлдар салынды. Сонымен қатар 33 нұсқама берілді. Сонымен қатар жаңағы мекемелердің рұқсат құжаттары болмауына байланысты және өрескел заңбұзушылықтар жасауына байланысты 3 мекемеге қатысты жаңа сотқа қызметін тоқтату туралы жолданып, қазіргі таңда 3 мекемеге қатысты соттың шешімі департаменттің пайдасына шешілді. Жалпы осындай. Енді яғни департамент осы ластаушылармен үстіп күреседі деп айтсақ та болады. Ендеше келесі сұраққа көшсек, ірі зауыттардан бөлек қалада стихиялық қоқыс орындарын жою және құрылыс нысандарын бақылау бойынша жұмыстар туралы айтып кетсеңіз. Қазір ол өте трендке айналып жатқан зат, стихиялық қоқыс орын деген. Енді жалпы департамент, Шымкент қаласы бойынша экология департаменті енді бұл қоқыстарды алдын алу болдырмау мақсатында рейдтік жұмыстар жүргіземіз. Енді негізгі мәселе бұл жаңағы өзіміздің қала тұрғындарының жауапсыздығы болып саналады. Неге десеңіз, енді біз күндіз-түні оларды қадағалап тұра алмаймыз ғой. Енді бізде жұмыс уақыты 6:30-да бітеді, 6:30-нан кейін уже барлығы үйіне кетеді. Ал қызықтың бәрі сол түнгі 12-ден кейін, 1-ден кейін басталады. Неге десеңіз, адам жоқ жерде, камера жоқ жерге апарып, өзіміздің қала тұрғындары жаңағы өздерінің жауапсыздығынан өз үйлерінен, өз аулаларынан шыққан қалдықтарды тастап кетеді. Бірақ көбісі біле бермейді. Бізде жаңағы әкімшілік айыппұл салынатындығын ескертеміз. Содан қалса, мынау тазалық СК деген және мынау Ақтас микрорайонында Мөлтек ауданында орналасқан полигон бар. Соның жанында құрылыс қалдықтарды қабылдайтын полигон бар. Негізі заң бойынша барлығы сол жаққа апарып залалсыздандыру керек. Және залалсыздандыруға міндетті. Енді
бұның барлығы алып келгенде экологиялық мәдениеттің жоқтығы шығар деп ойлаймыз, және жауапсыздық шығар деп ойлаймыз. Өйткені қалай енді сіз басқа біреу сіздің үйіңізге шелекпен мусорды әкеліп тастаса, сіз ренжисіз бе, ренжімейсіз бе? Мен толық келісем, өйткені біздің аулада мысалы үлкен, яғни қымбат десек те болады, қымбат ЖК болса да, біз прям мусорға төкпей, жанына қалдырып кетеді қоқысты. Сол үшін мен таң қалмаймын. Сондықтан енді бұл жаңағы жалпы 20 сәуір май айларында біздер мониторинг жұмыстарын жүргізгенбіз. Енді ол бір күнде жиналып қалған қоқыс қалды үйінділер емес, 20 нүкте анықталған, ол 20 жерде нүкте анықталған. Одан кейін жалпы бізде Қазақстан ғарыш сапары деген ұйым бар. Солардың жаңағы космический снимкінің негізінде Шымкент қаласында жалпы 30 заңсыз қоқыс үйінділері анықталған. Оның ішінде Абай ауданында 12 штук, Әл-Фараби ауданында 1, Еңбекші ауданында 6, Қаратау ауданында 5, Тұран ауданында 6. Жалпы бұл жаңағы 20 орын, жаңағы одан кейін ғарыш сапары анықтап берген бізге снимкамен, ғарыштық снимкалермен алынған 30 орынның барлығы қазіргі таңда аудан әкімшіліктерімен толығымен залалсыздандырылды. Енді залалсыздандырады екен деп жаңағы тұрғындайдан сұрайтынымыз, жаңағы кез келген жерге тастап кете бермесе екен деген. Өйткені орыста жақсы сөз бар ғой, чистота где там не сорит дейді ме? Сондықтан тазалық деген ол жаңағы ластайтын жерде емес. Тазалық деген әркім өзінің шама шарқынша өз қалаға және осы әкімшіліктің істеп жатқан, одан қалса басқа да органдардың атқарып жатқан жұмыстарына құрметпен қарайтын болса, және осы қаланың патриоттары болып саналатын болса, осы қаланың тұрғындары болып саналатын болса, және осы қалаға кішкентай да бір жаны ашитын тұлға болатын болса, жаңағы тиісті орындарға барып залалсыздандырса екен деп ойлаймыз. Енді әрине ол жаңағы полигонға, қоқыс полигондарына апарған кезде белгілі мөлшерде ақша төлеуі мүмкін. Енді жаңа экономикалық тұрғыдан аздап қолайсыздық туғызуы мүмкін, бірақ енді адамның денсаулығы қымбат па, оларға әлде ақшасы қымбат па деген мәселе қайтып туады. Сондықтан мен айтатыным сол, енді қала тұрғындарына жеке бастарының жаңа пайдасы үшін бүкіл қаланың жаңағы абыройына, бүкіл қаланың істеп жатқан жұмысын негізге теріске шығармаса екен деп сұраймыз. Тиісті жерлерге апарып залалсыздандырса екен деп сұраймыз. Өйткені таза қала болса, таза тұратын жеріңіз болса, таза ауаңыз болатын, таза ішіп жатқан суыңыз болатын болса, өмірге ең сүруге керекті осы заттар емес пе? Сондықтан негізі ластайтын өзіміз, қала тұрғындары, оның басқа Түркістан облысынан, не болмаса Жамбыл облысынан мұнда әкеп ешкім тасталмайды. Сондықтан қала тұрғындарынан сұраймыз, саналы адамдар ғой, бәрі үлкен, бір-бір отбасыны басқарып отырған адам. Хотя үй болмағанда үйінде осылай жасауға болмайды деп әрбір тұрғын айтып отырса, ол да бір тәрбиенің бір ұшы болып есептейді деп өзім ойлаймын. Тәрбие тал бесіктен деген. Сондықтан тәрбиені үйден бастасақ, өзімізден бастасақ, оқу орындарында айтып отырсақ, мен ойлаймын бір нәтиже болады ғой деп. Сондықтан болашақтан жақсы үміт күтеміз. Ол енді экологиялық мәдениет халықтың арасында қалыптасады деп ойлаймыз. Сол сұрайтынымыз жалпы осылай. Ал енді жарайды, халықтың жауапкершілігі өзінде, ал бизнеспен диалог қалай болып жатыр? Мысалы, кәсіпорындар. Енді жаңағыдай мәселе ғой. Бұл жерде кез келген мекеме ашқан кезде бұл қалдықсыз, болмаса сарқынды сусыз, болмаса ауаға зиян тастамайсыз болмайды. Кез келген ол мекеменің ашылған, заводтың либо өндіріс орны ашылған кезде оның зиянды жақтары бар. Бірақ олар қаншалықты заң талаптарын сақтап жатыр деген мәселе. Енді бізде көп жаңағы өздеріңіз айтып өттіңіз, жаңағы көп қазіргі соңғы уақытта қалада көп жаңағы кісілердің арыз шағымы осы жағымсыз иіске байланысты. Жағымсыз иіске байланысты. Ол жағымсыз иіс қайдан шығады деген болатын болсаңыз, бұнда бірнеше кәсіпорындар бар. Жаңа мен айттым, 40 кәсіпорын бар, ол бірінші категориялық. 88 кәсіпорын бар, екінші категориялар. Одан қалса қалада 400 мыңнан аса
машина тіркелген, автокөлік тіркелген. Бұл заводтармен қоса қаланың атмосфералық ауаның ластануына осы автокөліктерінде өте жаңағы зияны көп. Оны көбісі ойлайды, көп тұрғындар ойлайды, жаңағы бұл өндіріс орындары, заводтар түнгі уақытта, болмаса күндізгі уақытта жаңағы фильтрлерін өшіріп қойып, выброс тастап жатыр деп. Мен ондай заттарды мен жоққа шығармаймын. Ондай жауапкершілікпен қарамайтын кәсіп иелері де бар. Бірақ мынау қаладағы автокөліктің санды ескеру керек. Санды ескеру керек. Мен алдында бір брифингте бір кісіден осылай сұрақ қойған кезде мен айтып едім. Сіз осы қаланың экологияның жағдайын жақсарту үшін өзіңіздің жеке автокөлігіңізден бас тартып қоғамдық көлікке отыра аласыз ба деп. Сөйтсем мен үлгермеймін, анда барамын, баламды садикке апарамын. Көрдіңіз ба, бізде қоғамда деп айтамыз ба, жалпы деп айтамыз ба, көбісі мысалы осындай тет-на-тет келген кезде жауапкершілікке алудан қашамыз. Бір отбасыда 3-4 машина 3-4 машинадан болуы мүмкін, оны ешкім жоққа шығармайды. Даже көріп те жүрміз. Сондықтан мен солай бір сұрақ қойдым бір журналистке. Сіздің мен машинаңыз бар екенін білемін. Примерно екеуміз бір районда тұрамыз. Сіз жарайды, сіз өзіңіз айтып жатырсыз. Сізге таза қала керек. Сізге таза су керек. Сізге таза ауа керек. Таза қалдықсыз қала болу үшін сіз балаңызға көшеде кетіп баратқан кезде бір баклажка тастама деп айттыңыз ба? Болмаса бір баклажка жерде жатса көтеріп өзіңіз сол урнаға салдыңыз ба? Деп өзіңізге сұрақ қойып көріңізші деймін да мен. Егер жарайды, таза су ішкіңіз келеді. Таза су ішкіңіз келеді. Сіз демалуға барасыз. Демалуға барған кезде сіз өзіңізбен бірге мусорларыңызды жиып алып кеттіңіз ба? Не болмаса сол жағажайда жатқан мусорды хотя бы бір баклажкасы болса да, бір жатқан мусор болса өзіңіз қолмен көтердіңіз ба? Вот сол мәселе, например. Одан кейін таза ауа деп айтамыз. Таза ауа жаңағыдай бір өзіңіздің таза ауамен демалу үшін бір күнде болса қоғамдық көлікпен жүруге қалай қарайсыз? Жоқ, көбі солай көп неден қоса алмайды. Сондықтан әрбір адам өзінен бастаса, бір адам, 10 адам, 100 адам, 1000 адам бір қоғам болып бәріміз күрессек, мен ойлаймын, әрине біздің қаламыз өте жасыл қала болады, қалдықсыз қала болады, ауасы таза қала болады. Ол жаңа айтып өттік қой, тәрбие деген тал бесіктен басталады деп. Үйіңізде айтып отырсаңыз, мен мысалға өзім кәсіпкер болатын болсам, заводым болатын болса, мен осы әңгімені өзім балама айтсам, например, мен өзімде соответственно солай жасауым керек. Сондықтан тәрбиелеуіміз керек қой балаларды. Енді бізде осы тәрбие жөнінен мынау университеттерде бізде жаңағы сағаттар болып тұрады, эко-сағаттар. Сол жерге барып осындай мәселелерді көтеріп отырамыз. Енді ол өз жемісін берер, бермес, бірақ оның уақыттың еншісінде. Бірақ осындай агитационный жұмыстарды біз көбірек ұйымдастырсақ, және балаларға, жасөспірімдерге көбірек сіңірсек бойына, мен ойлаймын, бәрі патриот болады. Бәрі сондай қалаға жаны ашитын адаматтар мен азаматшылар болады. Жалпы осылай негізі жаңағы түнгі иіс бойынша айтып кетсем, түнгі иіс мен және біздің департамент мамандары жоқ деп еш уақытта оны жоққа шығара алмайды. Жоққа шығара алмайды. Жаңағы комментарийді оқысаңыз, неше түрлі нәрсені жазады. Жаңағы сендерді сатып алып қойған, не болмаса сендердің ауыздарын жауып қойған, не болмаса жаңағы қарғап жазады, неше түрлі нәрселер жазады. Сендер ондайсыңдар, сендер мұндайсыңдар деп жазады. Комментарий жазады, бірақ жаңағы кез келген біздің тексерулеріміз комментариймен жүргізілмейді. Өкінішке орай, сіз олардың инстаграмда шығарған ссылкалармен, публикациялармен біз проверка өткізе алмаймыз. Бізде кәсіпкерлік кодекс деген бар. Кәсіпкерлік кодекстің аясында жұмыс жасайтын біз мемлекеттік бақылаушы органбыз. Сол кісілерден біз әрине әр уақытта өтініп сұраймыз. Егер сізді бір нәрседен мазалап тұрған болатын болса, олай жаңағы бет алды біреудің намысына тиіп, біреудің жаңағы бала шағасын қарғап, болмаса басқа да комментарий жазбай, қазір сол инстаграмға, сол әлеуметтік желілерге отырып босқа өткізген уақыттың орнына сіз алыңызда бір парақ қағазбен арызыңызды жазып, өтінішпен үйден шықпай-ақ жолдасаңыз болады. Ешқандай да қиындығы жоқ. Көбісі жаңағыдай айтқандай жауапкершіліктен қорқады. Жаз десең жазбайды. Мен неге мен жазатын болсам, значит мен баяғыдан қалып қойған понятие бар ғой, заявщик деген, арызгер деген.
сондай болып кетемін дейді. Мен жоқ деймін, сіз өз ойыңызды білдіріп отырсыз. Ары қарай ол жаңағы қаншалықты ауаның ластанбағандығын анықтайтын мемлекеттік құзырлы органдар бар. Солардың содан кейін жауабын аласыз. Дұрыс қой, сізге енді себеп керек тексеру үшін. Иә, себеп керек. Ол вообще комментарий жазғанмен ол себеп емес. Себеп ол, ол мысалға есігінің алдынан бір үлкен жүк машинасы өсіп кетсе, ол да иіс шығарады. Оған да мысалға бүкіл қаладағы кәсіпорындарды кінәлауға болмайды ғой. Сондықтан егер жаңағыдай кісілер әлеуметтік желіде жаңағы бос сөздерді жаза бергеннен гөрі, егер шынымен осы қаланың тұрғыны болатын болса, шынымен осы қалаға жаны ашитын болса, болашаққа жаны ашитын болса, жаңағыдай немқұрайлы қарамай, біздің департаментке өтінішпен арыз жазып тастаса, әрбір арызбен біз персонально жұмыс жасаймыз. Көп жағдай болады, осы түнде сағат 12-де, 1-де, 2-де иіс шығады дейді. Біз өзіміз барамыз. Бірақ ол кісілер телефон алмайды түнде. Бірақ комментарий жазғанда өлтіріп жазады. Бірақ енді біз оған звондаған себебіміз, біреулер ренжіп жатады, мен ұйықтап жатқанда звондадың деп. Біреулер звондасаң алмайды, или болмасын жаңағы вообще жұмыс жасамайтын телефон болады. Енді әртүрлі ғой. Біреулер алады, түсінетіндер, біреулер түсінбейтіндер солай айтады. Біз өзіміз оларға көрсетпей замер алып кететін болсақ, сендер тағы бізді кінәлайды. Тағы сенбейді. Тағы сенбейді. Сондықтан жаңағы сенім болу үшін, өз көздерін жеткізу үшін біз көздерінше жаңа замерді аламыз. Осы кезде де жаңағы тұрғындардан сұрайтынымыз, енді қолайсыздық болатын болса, қазір түн ұзарып келе жатыр ғой. Біз келген болатын болса, біздің мамандар түсіністікпен қарап, осы алған замерлерге қатыссаңыздар екен, өз көздеріңізбен көрсеңіздер екен деген бізде өтініш бар. Енді сондай мәселе. Ал мен сұрағым бар, мысалы бүгін замер алсаңыз, ол зерттеу нәтижесі қашан, ертең дайын болады? Жоқ, ол уже сразу сол жерде көрсетіп тұрады, приборда көрсетіп тұрады, жаңағы СО2. Онда тіпті оңай ғой. Көреді өздері неге түсіріп алса болады, соткаға түсіріп алса болады, и содан кейін барып видеоға түсіріп алса болады, оның ешқандай несі жоқ. ПДК жазылып тұрады, предельно допустимая концентрация дейміз. Сол ПДК жазылып тұрады, қасында жаңағы средний миллиграмм на секунд деп жазылып тұрады. Секундына қанша миллиграмм жаңағы ауаның құрамында зиян заттар бар. Енді бәрі осындай оңай болса, неге шағымдар көбейіп кетті соңғы кездер? Енді өзіңіз қалай ойлайсыз? Мүмкін ол білмеймін. Мен айттым ғой, жаңа иісті мен жоққа шығармаймын. Иісті жоққа шығармаймын, бар. Енді бұл жерде шағымның көбеюі ол может мүмкін орынды да шығар. Жаңа айтып жатырмын, бізде индустриалдық аймақтардың көбеюі бар. Ол бір мекемеге сол иістің бәрін әкеп тақап қою ол мүмкін емес. Себебі ауада бүкіл қаладан шыққан иістердің бәрі бір жерге жиналуы мүмкін. Сосын жел бағытымен қалаға келуі. Соңғы кездері жел жоқ. Дала ыстық. Жоқ. Жел ол қаланың ішінде болмағанмен, жоғарғы ауаның қабаттарында өзіне лайықты желдер болады. Мысалға, табиғаттың заңы бойынша күндіз қаладан тауға қарай жел тұрып тұрады. Скажем, Ленгірге, Төле би ауданына қарай. Ал түнгі уақытта Төле би қаладан таудан төменге қарай тұрады. Негізгі себептердің факторы бұл. Енді қазір тағы да қала тұрғындары айтуы мүмкін, енді желді кінәлап отырсың ғой. Енді бәріміз жаттап алдық, не айтатындар. Жоқ, енді мен как есть, қалай бар, солай айтып жатырмын. Ол жаңа айтып жатырмын ғой мен сіздерге, қалада иістің баруын біз жоққа шығармаймыз, бар. Ол кәсіпорындардан шығады. Одан кейін ол енді канализациядан да шығады. Ол жаңағы транспорт дедіңіз. Автокөліктеріміз, транспорт бар. Яғни себептер көп. Ал желмен ауа. Желмен ауа кінәлі деп тұрсыз ба? Результат жоқ дейсіз ба? Жоқ, результат бар, жұмыс жасап отырмыз. Өйткені біздің де қала әкімшілігінің алдында, қала халқының алдында бірінші, қала басшылығының алдында міндеттемелеріміз бар. Орындап жатырмыз. Ең біріншіден өзіңіз де сол ауамен демалып жатсыз ғой, сіздің бала-шағамызды демалып жатыр. Мен де өзім де осы қаланың тұрғыны болғаннан кейін бізге де қызық, қалай, неге, қалай пайда болады деген сияқты. Енді газ тәріздес болып келеді. Енді ол мынау енді көбісі мұнай өңдеу зауытын кінәлап жатады.
андай иіс мындай иіс солардан шығады деп. Бірақ бұл жерде қарау керек, оларға қандай мұнайдың сапасы келіп жатыр, нефт қандай құрамда келіп жатыр, қандай нефт келіп жатыр, енді ол жағы да бар. Енді одан кейін тағы да басқа заводтар бар, оларды қарау керек. Енді жұмыс атқарып отырмыз, енді шамамыз келгенше әйтеуір қала басшылығына сөз келтірмеуге, қала халқының алдында абыройсыз болмауға тырысып жұмыс жасап жатырмыз. Енді иісті жаңағы айтайын дегенім, бізде жаңа айтып өттім ғой, Қазгидромет мекемесіне тиесілі 6 экологиялық пост бар. Олардың 4-еуі ручной, 2-еуі автоматизированный деп айттым. Соларда біздің көп жерде жаңағы халықтың бізге реніші, өкпесі деп айтамыз, біз дер кезінде келе алмаймыз. Өйткені бізде жұмыс уақыты 5:30-да бітеді, сағат 8-де 5:30-ға дейін бітеді. Уже 5:30-нан кейін бізде барлығы уже үйлеріне кетеді. Бізде оперативный группа деген жоқ, отырмайды. Өз бар жоғы бізде департаменті 11 адам, мемлекеттік қызметкер, 10 адам жаңағы по договору жұмыс жасайтын қызметкерлер. Сол біреуі Нұрсатта тұрады, біреуі Қазортта тұрады, біреуі Бозарықта тұрады. Сол мамандардың жиналып келем дегенше 1 сағаттай уақыт өтеді, примерно, может 1,5 сағат уақыт өтеді. Енді олар жиналып келем дегенше сол иіс ол жерде тұрмайды, кетіп қалады ол уже. Сол негізгі мәселе сол. Бірақ біз ол иістің қай уақытта шығаратынын бізде угадать етті. Жаңа мүмкін болмай тұрды. Қай уақытта шығаратын? Ол түнгі сағат 3-те шығарады. Таңғы сағат 4-те шығарады бір кезде. Бір кезде 1-де шығарады. Біз 4-те шықсақ 1-де шығады. Әртүрлі енді ол енді. Сондықтан жаңағы әлеуметтік желіде өте көп қазір соңғы кезде көрсетіп жүр ғой, кім деген? Сергей Ефремов деген. Біз ол кісіге де ескерту жұмыстарын жүргіздік. Ол жаңағы эфирге шығып, жаңа менің аудиториям көбейсін деген мақсатта ма, әлде мен ойыма келген айта берсем болады екен деген ондай мәселе болмау керек. Сен біріншіден расында қала экологиясына, атмосфералық ауаға жаның аша ма? Осы салаға жауапты органдар бар, мемлекеттік органдар бар. Непосредственно осы мен айналысатын жаңағы Қазгидромет мекемесі бар. Одан қалса СЭС мекемесі бар. СЭС-те де лаборатория бар. Олар негізгі бірінші очередь адамның денсаулығына қаншалықты осы ауадан зиян келіп жатқандығын СЭС мамандары да жасайды. Олар бірінші алып шығу керек. Олар бірінші тревога должны бить дейді. Неге? Өйткені осындай біздің қаладағы ауаның сапасы осыншалықты нашарлап кеткен. Ол адамның денсаулығына осы онкологиялық ауруға алып келуі мүмкін. Болмаса астматиктерге осындай болуы мүмкін. Болмаса тері ауруын алып келуі мүмкін. Аллергия шығаруы мүмкін деген сияқты бізге ауаның құрамының сапасы өте төмен деп бізге заключение беру керек. Өздерінің лабораториясы зерттеу жұмыстарын жүргізіп, содан кейін барып қана біздер жаңағы зерделеу жұмыстарын жүргізіп, әр мекеменің өзінің шығаратын зиян заттары бар. Мысалға металлургиялық шығатын зиян заттар ол мұнай өңдеу заводтарынан шықпайды. Мысалға басқа мекемелерден шыққан заттар ол басқа мекемеден шықпайды. Сондықтан біз соған қарап анализ жасап, қай мекеме екенін қарап, тиісті шараларды қабылдауымыз керек. Енді осы экология саласына жауапты мекеме болғаннан кейін біз ананы жұмысы, мынаны жұмысы деп отырмаймыз. Бәріміз жалпылама қазіргі таңда жұмыстар жүргізілуде. Енді жаңағы көп критика жазатын кісілерден бізде сұраймыз, егер уақыттарыңыз болса, 1-2 күнде біздің уақытқа бөлсеңіздер, біздер қазір уже бір 10 күннен асып кетті. Департаменттің мамандары, біздің мамандар, СЭС-тің мамандары түнгі сағат 3-4-ке дейін жаңағы зерделеу жұмыстарын жүргізуде, лаборатория қалада жүреді. Сол кісілерге келіп қосылса болады. Бірге көріп көрсін. Ол үшін де өтінішке жазу керек пе? Жоқ, бір бот, может, телеграм-бот бар шығар? Жоқ, онда телеграм-бот жоқ. Біздің өзіміз департаменттің нөмірлері бар. Одан қалса менің де телефонымды бере салам, ода тұрған ештеңе жоқ. Кез келген бір ағаның бет алды звондап жаңағыдай мазаламауға, егер реально шынымен қатысам деген ниеті болатын болса, біздің есік ашық, біз ешқандай да қашпаймыз. Бізбен бірге жүріп, даже сіздер де көрсеңіздер болады. Бір снимка жасасаңыздар болады. Мысалға, қай жерде біз жұмыс жасаймыз, өздеріңізге может қызық болуы мүмкін, қандай заводтар бар қалада, немен айналысып жатыр деген сияқты, олар түнгі уақытта қалай жұмыс істейді деген сияқты. Сондай
қатысуға болады. Біз ешкімнен қашпаймыз, ешкімнен тығылмаймыз. Жасап отқан жұмысымызды бізде көрсеткіміз келеді. Бізде де когда бізге де сондай жағымсыз нәрселер жазған кезде бізге де жаңағы көңіліміз кетеді да, шынына келген кезде. Біз жасап жатырмыз. Әрине. Бірақ жаңағыдай комментарийлер жазады, үйде отырып алып. Андайсыңдар, сендер мұндайсыңдар. Бұл да енді бір жағынан кедергі келтіреді, көңілге кеп тиеді. Енді әркімнің өзінің отбасы бар ғой. Бізде де мемлекеттік қызметкер болғанмен, осы салаға жұмыскер болғанмен, бірақ біздің жұмыс уақытымыз жаңа айтып өттім, 6:30-да бітеді. Ол заң бойынша 5:30-дан кейін біздің департаментте отыруға ешкім міндетті емес. Мен, мысалы, бүгін сол қызметкерлерді түнгі замерге шығаратын болсам, мен соответственно оларға ақша төлеуім керек, не болмаса демалыс беруім керек. Мен ертесіне оларға демалыс беремін. 2 адам шықса, 2 адам ертесіне демалады. Бізде өзі бар жоғы лабораторияда замер жасайтын 3 адам болатын болса, инспекцияда 3 адам болатын болса, мен 2 отделда 2 адам демалатын болса, 2 адам отпускіде болатын болса, менде уже жұмыс парализованный болады. Сондықтан енді ол әрине мен біреуге на жалость не давлю. Как есть, қалай барып мен солай айтып жатырмын. Сондықтан оны жаңағыдай әр уақытта мен айтып отырамын, оны әлеуметтік желіде отырып алып жағымсыз комментарийлер жаза бермей, айтып бізбен бірге жүріңіздер. Болмаса менің районыма келіп, Нұрсатта тұрам, осындай уақытта иіс шығады, осы уақытқа келіп замер алыңыздар десеңіздер, проблема жоқ. Біздің балалар сол уақытта барады, сол уақытта замерін алып көзінше көрсетеді. Оны енді ПДК-ны біз бекітпейміз, ол Минздравтың бекітіп болған предельный допустимый концентрат, шектік мөлшер. Ал біреулер сұрайды, ол неге ПДК-дан аспайды дейді. Оған да сіз жауапты болу керексіз басында. Енді иіс сезіп тұрасың, бірақ ол ПДК-дан аспаса ештеңе жасай алмайсың. Сосын кейін тағы бір айтып кететін маңызды нәрсе, әрбір иіс зиян емес, дұрыс па? Дұрыс емес, зиян емес. Ол да андай өтірік немен қалыптасып кеткен адамның пікірі да? Мысалға, мал қора болатын болса, мал бағатын қора болатын болса, оның да өзінің жанында иісі бар. Бірақ енді ол зиян деп ешкім айтпайды ғой. Мысалға, оны ешкім айтпайды, зиян деп ешкім айтпайды. Ал енді завод болатын болса, оның да иісі болады. Енді болмаса ол жаңағы конфетный завод емес, текстильный завод емес. Пищевая промышленность, салыстыру керек та енді? Салыстыру керек. Ол енді тяжелый металлургия, без вредных выбросов ол болмайды. Әрине. Онсыз ол производство емес. Бірақ олар қаншалықты заң талаптарына сәйкес жұмыс жасап жатыр деген мәселе ғой. Енді жаңағы тоже сұрайтынымыз халықтан, осы қала тұрғындарынан, егер өздеріңіз осындай жаңа заң бұзушылықтарды анықталған болатын болсаңыз, көрген болатын болсаңыз, оны әлеуметтік желіге салып айқай шығара бермей, жаңағыдай өтінішпен тасасаңыз, жаңа тиісті шараларды қабылдаймыз. Егер біз тиісті шараларды қабылдамасақ, ол кезде шығып жаңағы арыз шағымыңызды, өзіңіздің наразылығыңызды білдірсеңіз болады деген мен ойда. Ол бір жағынан бізге көмек болар еді. Ол қаланың экологиялық жағдайы жалпы әкімшілікке, департамент экологияға, болмаса СС мамандарына тиесілі емес қой, бәрімізге қатысты нәрсе. Бәріміз осы қалада тұрамыз. Бәріміз осы қаланың ауасын жұтамыз. Сондықтан сондай заң бұзушылықтарды көріп қалған жағдай болатын болса, бізге жаңағы арыз шағымын қалдырса, ол қазіргі уақытта кез келген арыз шағым көбісі ойлайды қаралмайды деп. Ол жалған ақпарат. Арыз шағым, өтінішке түсетін арыз шағым, ол бізден бастап президент әкімшілігіне дейінгі ол базамен қарап отырылатын жағдай. Даже өтініште бір дұрыс ответ бермей қалсақ, болмаса уақытын сырып жасайтын болсақ, дұрыс қаралмасақ, оның барлығына жауапкершілігі бар. Сондықтан баяғы немқұрайлықты, енді баяғы заманды қою керек қой. Қазір басқа ғасыр, басқа заман, қазір заман талабы басқа, әлеуметтік желі дамыған заман, жаңағы халықтарға удобно болсын деп, өтініш дегенді ашып қойды. Үйде отырып жаза берсін. Комментарий жазғанша. Комментарий жазып, уақытын босқа кетіргеннен гөрі жаңағы арызын жазсын. Бізбен бірге мүмкіндіктері болса, уақыттары болса, рейдке шығып көрсін. Сосын алдында бір не болды? Бір тоже блогермен осындай сұхбат болды. Блогер дегенде енді өзі шығарып жүр. 13-й кордон деген Сергей Ефремов деген көріп отқан шығарсыздар. Қазір сол неде қазір хит болып отыр ғой енді. Қазір көп нелер шығарып жатыр.
біз түсіндірсек, жаңағыдай біз айтамыз, мен айтамын, кез келген сен егер өзің сондай саланы бітірген журналист болатын болсаң, осы мамандықты білетін болсаң, сен официально данныйға сену керексің. Мемлекеттік құзырлы органдар бар, солардан тиісті ақпараттарды алып барып шығарсаң, біз ешқандай неміз жоқ, өкпе-ренішіміз жоқ. Шығар, жарайды. Енді прибор көрсетіп тұр. Жаңа айтып өттім ғой, 6 прибор бар. Оған бір мысал, сіз машинамен кетіп баратсаңыз, 180-мен кетіп баратсыз, ана жерде 110 ограничение тұр. Камера фиксация жасады, сізге штраф келеді. Камера фиксация жасамаса, штраф келмейді сізге. Дұрыс қой? Камера жасамаса, сіз мойындамайсыз да. Тура осындай жағдай, бізде экологиялық 6 пост тұр. Сол посттар фиксация жасамаса, түнгі уақытта осындай заттан не болды? Шектік мөлшерден асу фактісі болды деп. Бізде оны негізге алмаймыз, елдің айтқанды. Енді жаңа айттық қой, қазір тағы да айту мүмкін, сен қайда қалада тұрасың, сен андай ма, мұрның иіссезбей ма деп. Мұрын иіссезе береді, бірақ оның қаншалықты адамның денсаулығына зияны бар деген мәселе. Егер қатты денсаулығына зиян келіп отырса, жаңа айттым, СС-тің мамандары жүр, біздің лаборатория жүр, кез келген уақытта хабарласса, кез келген жерге біздер барып бірігіп жұмыс істеуге дайынбыз. Ал жаңағы қосымша айта кететін жағдай, жаңағы кісіге де айтып түсіндірдік, ол кісі жаңағы 13-й кордон деген кісіге айтсақ, сен маған угрожать етіп жатсың ба, менімен соғысқың келе ма деген сияқты сондай. Жоқ, бұл біз әрбір тұрғынмен сөйтіп соғыса беретін болсақ, біздің қандай адамдық қасиетіміз қалады. Баяғыда бір кісі айтқан екен, ит қапты деп, мен оны қаба берсем, адамдық аузымда қасиетім пайда кетті деп. Сондықтан ол кісілер сөйтіп жазды екен деп, оның әрқайсымен сотқа бере беретін болсам, әрқайсысын мен сөйтіп жаңағы жаға жыртса беретін болсам, онда мен мемлекеттік қызметкер, мынау қарапайым халыққа үлгі болатын қандай жағдайым қалды. Сондықтан оны көбісі бұрмалап жеткізеді, біздің айтқан сөздерін біз айтамыз. Сіз бір нәрсені шығаратын кезде официально данныйға сеніңіз. Егер ол жалған болатын болса, жауапкершілігі бар деп айтсаңыз, олар же сені сразу алады. Провокация түрінде сен мен сотқа шығарып жатсың ба, бүйтіп жатсың ба, бүйтіп жатсың ба деген сөз келеді. Одан қалса, ол тағы бір пост шығарды, жаңағы сендер неге біздің жазған нелерімізді өшіресіңдер дейді. Неге блокқа қоясыңдар дейді. Әрине өшіреміз, мысалға адамның жеке басына тиетін сөздер жазады, жаңағы қарғыс сөздер жазатын болса, жұмысқа қатысты жоқ нәрселерді жазатын болса, мен не істеймін сенде оны? Сосын жаңағы бет алды жаңағы жазатын болса, блокқа қойылған адамдар бар екен, оның бәрін анықтадық. Бірақ мен енді тапсырма бердім. Сіздер мысалы оларды полицияға беру? Жоқ, енді опять же негізінде болады. Негізінде болады, негізінде ол өшірмей. Ол уже личное оскорбление деп саналады ғой. Негізінде болады, Енді біз енді жаңағыдай ғой, әрқайсысымен соттасып жүре беретін болсақ, жұмысты кім істейді? Енді өздері мәдениетсіздігі үшін біз жауапты емеспіз ғой. Енді өздері жазған адамның өзі мәдениетсіз болатын болса, енді біздің қандай кінәміз бар? Алады да бізде қызметкерлер блокқа қойып қойған. Енді мен оны білген жоқпын. Кеше сол публикация шыққаннан кейін барып балалар қыздардан сұрасам, олар айтады, аға біз жұмыс жасап жатырмыз ғой, енді біздің істеген жұмысымызды осылай істеп жатыр. Осыны көрсетеді, жаңа осындай жазып жатыр, жаңа қарғайды, жаңа айтады, неше нәрсені айтады. Сондайларды өшіріп тастадым дейді. Маған тоже неприятно дейді. Енді не істеймін? Оған келістім енді мен, жарайды. Сондықтан солай жаңағы сол енді түсініспен қарауларыңызды сұраймыз. Енді ол метеорология жаңағы ауа райының жағдайына да байланысты болады. Бұл енді мысалға бір жерде енді факторлардың бәрін айтып өттік қой. Сондықтан жалпы бірігіп жұмыс істесек, біздің бәрі немқұрайлы қарамаса, біздер әр уақытта есігіміз ашық, дайынбыз. Жалпы осылай айтқым келген. Өте ашық әңгіме болды деп санаймын. Ол үшін сізге көп рахмет. Мен үшін көрерменге де мүмкін бәрі анық, түсінікті шығар деп. Сол, құрметті көрермен, экологиялық мәселелерді шешу жолындағы бүгінгі әңгімеміз осы. Тағы да студияға келгеніңізге көп рахмет. Ал сізге сау болыңыз деп айтамын. Сізге де рахмет айтқымыз келеді. Енді бізге осындай мүмкіндік беріп, ойымызды жеткізіп, жаңағы әйтеуір қала халқының мұңын сіздер арқылы жеткізіп жатқанға рахмет. Біздер осындай диалог болатын болса, әр уақытта дайынбыз, есігіміз ашық.
келіп жауап беруге тырысамыз. Рахмет. Уақыт табамыз. Рахмет. Осымен тамам, құрметті көрермен, сау, саламат болыңыздар.